Біреу білер, біреу білмес, көше спорты деген дүние бар. Бастапқыда бұларды халықаралық федерациялар мойындағысы келмейтін, көрсе де көрмегендей болады, назар аудармауға тырысатын. Ал енді оның қазір бұқаралық сипат алғаны, соншалық тіпті алғашқылары олимпиада бағдарламасына да еніп үлгерді. Міне, солардың бірі, яғни көше спорттарының бірі стрит воркаутты көрсетеміз бүгін біз. Көше спорттары бертін келе пайда болды. 5 жыл, 10 жыл, тіпті ең көне дегендерінің өзі 15 жыл бұрын ғана шықты. Бірақ соған қарамастан бұқаралық сипаты мен даму қарқыны жағынан классикалық спорт түрлерінен артық болмаса кем емес. Өйткені оларды әдегенден әлемдегі миллиондаған өрен меңгеріп алды. Әлі меңгеріп жатқандары бар. Және меңгергісі келетіндер саны тағы миллиондап саналады. Міне, солардың арасындағы ең күрделісі яке қызықтысы дәл осы стрит воркаут. Бұл спорттың еліміздегі дамуына жоғары деген баға беруге болады. Жерлестеріміз аз уақыт аралығында талай халықаралық және әлемдік доданың жеңімпазы атанды. Жыл сайын ондаған рекордты жаңартып жатыр. Тіпті соның арқасында 2014 жылы Астана әлем чемпионатын қабылдау құрметіне ие болды. Аталған шара стрит воркауттың дамуына тіптен жаңа дүмпу әкелді. Көше спорты ретінде ресми тіркеліп, үкіметтің назарына алынды. Жеке клубтар көбейді. Арнайы әдістеме жасалды. Және ең бастысы мыңдаған жеткіншектің темекі не ішімдіктен бас тартып, бос уақытын осындай шағын залдарда өткізуге түрткі болды. Стрит воркаут оған кез келген спортшы болсын, боксшы болсын, күресші, кез келген спортшы жасайды оған. Әрине физикалық тұрғыда керек адам бойына. Бізде ислам деген тренер жігіт жұмыс істейді. Бізге де көмектеседі кейде дұрыс жасамаған кездерінде. Өзіміз бала кезімізде турникке тартылып, бұрсия істеп өстік қой. Әрине керек. Турник белді зұртады. Егер адам, грижа адам болмаса, сондай науқастарға шалдыққан болса, турник көмектеседі. Бұрсия, бұл жігіттер, білектері күшейеді. Для многих стрит воркаут, я думаю, что там турник бұйсы, для меня это нет. Для меня это анатомия. Сыртта еріккен адамның ермегі сияқты көріну мүмкін, бірақ өз басым олай санамаймын. Біріншіден бұл тұнып тұрған анатомия. Бірер жылдың ішінде денемдегі барлық болшығы жайында білдім. Және оны шынықтырудың жолын үйрене бастадым. Екіншіден биомеханика. Яғни турниктің үстінде тепе-теңдікті сақтау үшін қолдың орналасуы. Дененің ептілігі. Белдің бүгілуі сияқты көптеген элемент ескерілуі керек. Ал үшіншіден бағыт-бағдар яке өмірдің жолы. Күшімді тиімді жұмсауға және салауатты өмір салтын ұстануға көмектеседі. Он уже, допустим, на различных площадках можешь под себя построить, что у него есть, под свои базы там. Осы стрит воркаут Қазақстанда 2013-2014 жылға кезде көтеріле бастады, дамын бастады. Қазіргі кезде оның стрит воркаутта Қазақстан бойынша президенті Ислам Бадыров саналады. Мен оны сыртта білем, жақсы адам. Көптеген осы біздің жастарымыз үшін алкогольсіз, темекісіз
сонда жақсы өмір салтын алып келмекші. Спорт министрлігі өте жақсы қолдайды. Стрит воркаут пен кез келген жерде заниматься етсең болады. Ол каждый дворларда болып саналады. Расымен де стрит воркаут ең қол жетімді спорт болып саналады. Өйткені онымен айналысу үшін алып кешендер мен қымбат құралдардың қажеті жоқ. Мынадай темір турник болса жеткілікті. Ал олар қазір кез келген аулада бар. Ауылдық жерде тіптен оңай, екінің бірі жасап алады. Бұған қоса үйрену бағдарламасы да қиын емес. Ғаламторда толып тұр. Бірақ интернеттегісі осы екен деп беталды жаттығуға тағы болмайды, дейді мамандар. Бастапқыда тілін білетіндермен ақылдасуға кеңес беріледі. Өйткені әр адамның дене бітімі мен физикалық мүмкіндігі әр түрлі. Егер оған артық қысым түссе, ауыр жарақатқа әкелуі мүмкін. Перед началом тренировок стрит воркаутпен осыдан 2 жыл бұрын айналыса бастадым. Алғашқыда қиындау еді. Турникте бар болғаны 10 рет тартыла алатынмын. Кейін әлеуметтік желілер арқылы Қазақ Батыры клубында стрит воркауттың арнайы секция барын көріп, осында келдім. Бұндағы бапкерлер күшті, тиімді жұмсауға үйретті. Темірде төзімге баулыды. Психологиялық шыдамды шыңдады. Әсіресе соңғысы үлкен рөл атқарады. Өйткені мынадай күрделі элементтерді орындау физикалық мүмкіндіктен гөрі психологиялық дайындыққа тікелей байланысты. Ал әлемде стрит воркауттың дамуы бойынша ақш нөмірі бірінші ел болып саналады. Одан кейін рейтингте тымыды елдері тұр. Яғни Ресей, Украина, Қазақстан. Бұл тізім халықаралық чемпионаттардың нәтижесінде жасалған болады. Яғни аталған мемлекеттердің спортшылары әлемдік және құрлықтық додаларда алдына жан салмайды. Айтпақшы, осы жарыстарды өткізу ережесі де ерекше. Өз басым оны көркем гимнастикаға немесе мәнерлеп сырғанауға теңеді. Өйткені спортшының физикалық қарым қабілетінен бөлек таңдаған музыкасы. Және соған жаттығудың үйлесімі есепке алынады. Бұған қоса стрит воркауттың негізі бүкіл әлемдегі дене шынықтыру пәнінің бағдарламасында бар. Ал көрші Ресей тіпті оның кей элементтерін әскери оқу жаттығу әдістемесіне енгізуді қарастырып жатыр. Чем вообще воркаут, он хорошо. Стрит воркаутта дененің барлық бұлшықеті шынығады. Әсіресе ішкі бөлшектері шымырлана түседі. Міне спорттың осы және өзге де қасиеттері бүкіл әлемді қызықтырып отыр. Алдағы уақытта бұл спорт одан сайын қарқынды дамитынына сенімдімін. Өйткені күн өткен сайын небір элементтер дүниеге келіп жатыр және олардың адам ағзасына пайдасы тағы да ұшан теңіз. Ең бастысы бұл спорт жасты талғамайды. 6-7 жастан бастап айналса беруге болады. Кәсіпқой тұрғыда шұғылдану да міндетті емес. Яғни кейбір ата-аналар туысынан қолы немесе аяғы әлсіз балаларды осында келеді екен. Қысқасы керемет салауатты өмір салты. Бұған қоса президенттің 2020 жылға дейін халықтың 30% бұқаралық спортпен айналысу керек деген тапсырмасын орындауға қосылып жатқан өлшеусіз үлес. Расымен де, бұның бәрі бұрын еркен көше балаларының ермегі сияқты көрінетін. Ал қазір міне ресми спорт өзінің талабы бар, өзінің ережелері бар және байқағанымыздай болашақ әлеуеті де зор. Бүгінгі 10 минутымызға сыйған осы болды. Келесі кездескенше сау болыңыз.